Мұхтар Әуезов Абай жолы роман-эпопеясы. Бірінші том. Қайтқанда 5-ші бөлім. Абай мен Жиреншенің бүгін бұл бәленің үстінен шығамыз деген ойы жоқ болатын. Үлкендер тегі көпшілік құлақтанбасын деп бүркеп ұстаған болу керек. Ешбір ауылда бұндай сыбыс айтып сыр берген жан білінген емес. Жиренше таңертең Құнанбай ауылына бір әдемі тарғыл тазы ертіп келді. Келуі ауылда азан-қазан қып бала-шағаның көбін тысқа еріксіз шығарған. Бұл шудың басы тентек Оспан болған. Жиренше тазысымен қонақ үйдің сыртына тақай бергенде Оспан анадайдан көріп қалып: айтақ жеңдер, ойбай жеңдер, әне Жиреншенің тазысын, жолдаяқ Бөрібасар деп Құнанбай үйінің көп сары аласын ұран шақырғандай қып өре тұрғызған. Жиренше Оспанның бүлдіретін алыстан біліп: «Өй Оспан, айналайын, қалқатайым, қоя ғой!» деп сонша тоқтатпақ болып еді. Оспан: «Бөрібасар, хайт!» деп сақылдап күліп, секіріп ырғып, бар итін тарғыл тазыға қарай қаптатқан болатын. Осы кезде қонақ үйге жетіп қалған Жиренше атын тастай беріп, тазы итін мойнынан ұстап тұра қалған. Бірақ 7-8 сары ала әрбір үйдің ығынан құлшынып, құтыра шығып, гүр-гүр етіп кеп қоршап алды. Үйге де кіргізбей, табан аудырмай да қойған еді. Оспан Жиренше қой деген сайын сақ-сақ күліп, иттерін өшіктіріп, «Аррррр!» деп өзі тап-тап беретін. Бірақ өңшең кексе тартқан иттер Оспанның күнде осындай сан рет жоқ шатаққа бастай бергеннен мезі болған ба, тазыны жұлмады. Құр ырылдауы мен арсылдауын ғана молайтып тұр. Үлкен үйде отырып, осы шуды естіген Ұлжан бәйбіше таңертеңгі асын ішіп отырған Абайға: «Шықшы Абайжан, қушы анау итті құрғырды. Тағы бүлдіріп жүрген әлгі жынды неме ғой?» деп Абайды тысқа шығарып және үйге кірген бір жас әйелді де жұмсаған. Абай Жиреншені айырып алып, тазысымен екеуін қонақ үйге қарай алып жүрген. Бұлар сонда кіре бергенде жаңа тапқан қызығы шұғыл біткенге наразы боп қалған Оспан арттарынан бұғып кеп, дәл үйге кіре берерде Жиреншені қылтадан қатты шымшып алды. Анау ит екен деп ытқып шошып кеткенде төбесін маңдайшаға соға-моға қонақ үйдің төріне барып бір-ақ шыққан. Оспан оған да салқылдап күліп: «О, қорқақ!» деп мазақ еткен. Мойнында салдырмақ қарғысы бар қара ауыз тарғыл қаншық Абайға бір түрлі сұлу көрінді. Жұтынып тұр, жылмаң қағат. «Аты не?» деді Жиреншеге. «Желқұйын». «Ата демекен?» «Ата емес-ау, өзде қоян дегеніңді тап құйындай ұйтқытып соғады» деді. Бұл Желқұйын туралы өз ауылындағы бір үлкен аңшының айтқан сөз еді. Жиренше осыны үнемі айта жүретін. Абайды сол сөзбен Желқұйынның жалынып тұрған түрі қатты қызықтырды. «Қоянға шығамысың?» деді. «Жүр, атың бар ма? Мен сол қоянға шығып барам». Осымен екеуі Абайдың құла бестісі ерттелгенше қымыз ішіп алды да күн батыс жақтағы Қызыл шоқты деген ұсақ адырға қарай желе жортып тартып кеткен. Бұлар Қызыл шоқыға кіре бере алғаш келген екпінімен бір қоянды бездіре қуып еді. Алыстан қашқан қоян оңай жеткізбей 2-3 қырқадан асқанда ғана Желқұйын талдырып жетіп еріксіз алғанды. Осыдан басқа қоян тез көрінбеген. Соны іздеп табамыз деп екеуі Қызыл шоқының шығыс жаққа қараған шеткі тұмсығына шейін барып қалыпты. Осы араға келгенде Шыңғыстың Қарашоқы тұсынан шығып келе жатқан бір салт атты кездескен. Ол Майбасардың тағы бір атшабары Жұмағұл болатын. Сол Жиреншеге қарап: «Сендер одан да ана Қарашоқыға барыңдар. Бүгін сонда қодарға бір сын болады. Жұрт жиналып жатыр» деген. Жиренше қатты ентелеп: «Немене, қодар мен келіні қайда?» дегенде: «Жаңа Қамысбай бар, 5 жігіт боп ұстап әкелгелі кетті. Жиын Жексен ауылында» деді. Жұмағұл атын қамшылап асыға шауып кетті. Жиренше осыны естіген соң Абайға: «Барайық, көрейік, жүр, ала жүр» деп ойландырмастан еліктіріп алып кеткен. Көргені әлгі. Енді қайта беттеп тоғайлы өзенді құлдилап желе шауып келеді.
Абайдың іші мұздап, жүрек қаны, жан тамыры дір-дір қағып, қалтырап үріккендей. Кімнен, неден үркеді? Әсіресе әке. Әке істеген мінез, әке қолындағы қаннан үркеді. Өз әкесі. Қатал, кәрлі әкесі. Абай жиренше сөздеріне жауап та айтпайды. Өзенді бойлап, бөктер таудың ішінен жуықта шыға алмады. Жол болса жалғыз аяқ, екеуі қатар жүре алмайды. Абай алға түсіп, желе шоқытып келеді. Әлі қалмай жүрген желқұйын екеуінің алдында. Жолдың ыңғайсыздығы, әңгімені тыятын жөні бар еді. Бірақ жиренше Абайдың артынан өкшелеп қалмай отырып сөйлей берді. Ол жаңағы Жексен ауылында бір-екі кісімен тіл қатып, оны-мұны естіп алған екен. Соны айтады. Ауырған адамдай қалтырап, жүрегі қатты қобалжып келе жатқан Абай жиреншенің бар сөзін ұқпаса да бір-екі жерін анық аңғарды. Тегі жиын ішінде бүгін екі сөз ауыздан ауызға көшкен тәрізді. Екеуі де қодар сөз деп айтылған. Біреуі бұрып алған сөзде, біреуі дәл өз сөзі. Соның алғашқысы қодарды кінәлаушы сөз. Бүгінгі қатал жазаның дәлелі тірегі. Ол, Құдай маған қылса, мен Құдайға қылам, депті деп өлтірушілердің қайта-қайта айтатын сөзі. Екіншісі аз айтылған, бірақ ода жиынға тегіс жеткен, тегіс іште есте қалған сөз. Мен көк ит болсам, сендер көп ит, таларсың да жерсің, деген сөзі. Абайды қатты толқытқан осы сөз болды. Ол жаңағы қатындардың жасырын зарын да еске түсірді. Жиреншенің алдында келе жатып, еңіреп қоя берді. Артта келе жатса да жиренше Абайдың жылағанын байқап қап, «Өй, Текебай, тентек, сен неғып келесің?» деп қатарласқысы келді. Абай жасқа толы көзімен жиреншенің торы қасқа атының басы мұның үзеңгілік тұсына келіп қалғанын көрді де тебініп қап шаба жөнелді. Бұл уақытта екеуі де бөктер таудан құтылып шығып, жазыққа түсіп еді. Абай Құлабестінің басын Көлқайнар жаққа бұра бере қамшы басты. Жиреншеге көз жасын көрсетпегісі келді. Анау да шапты. Бірақ Абай жеткізетін емес. Ол оқ бойы ұзап кетіп бара жатып, өз-өзіне ерік беріп, өксіп-өксіп жылап келе жатыр. Көп жылдан бері Абай жылаған емес еді. Тоқтай алмай егіліп жылады. Ағындап ұшып келе жатқан бесінің екі жағында көделі, бетегелі көк дала тасқын судай зулап жөнеліп, артқа қарай құлдырап ағып кетіп жатыр. Екі құлағын бітіргендей боп, дыңылдап соққан екпін желі Абайдың көзінен аққан жастарды қат-қат тамшыдай жаңағы көде мен бетегеге ұшырып түсіріп келеді. Абай бұрынғы жас бала күнде мұндайды аңғарып сезінгенде танығандай емес. Енді байқады. Көздің жасында адамды барлық өне бойымен өзіне қарай құлата тартқан бір өзгеше ыстық күш бар екен. Үлкен құз биіктің басына шыққанда бір сәт ойға қарай құлап кеткін келетін сияқты. Өзіне тартқыш, ұғымсыз күш. Бала жүрегінде бұл шақта көп сезімінің алай-түлей құйыны соққандай. Бұнда қорлық пен өлгендерге барынша жан ашыған мейірбандық та бар. Өлтіргендерге ыза мен қарғыс та бар. Сонымен бірге әсіресе бір-бірімен шарпысқан сезім, әке деп жамандыққа қимау бар да, және сол әкеден шошып үрку бар. Барлық ішін теңселте сіліккен бала жанын ойран етіп, сескенде тітіркен сезім. Жылап егілуі, бір сәтте медресе, дін халфелер айтуы бойынша айыптылардың күнәсіне өтесін сияқты, соның кешірімін тілеген сияқты жалбарынудың жасы ма деп еді. Бірақ одан тез түңіліп кетті. Ол емес. Өйткені олар дін атынан, әсіресе имам берген фатуа бойынша істеп отыр ғой. Кімге шақпақ? Құлазығандай жап-жалғыз, өзін бір ең панасыз, ең сорлы жетімдей сезінді. Іштен тағы да бір үлкен ауыр толқын бүктетіліп, булығып кеп бала жүрегін жаныша ұрғанда, ол бұрынғысынан да қатты, аса қатты бір өксікпен солқылдап жылап жіберді. Дауыстап жылады. Жиреншеге білдірмеймін деп әлі де ағызып шауып келе жатқан. Сол шабыс қосылды ма, болмаса өзінің бала көңілінің сенделуі сондай ма, Абай бір уақытта жылау үстінде лоқсып-лоқсып булығып кеп, құсып-құсып жіберді. Аш өзегі ақтарылғандай, жаны да денесі де қатарынан қатты азап шекті.
бірақ сонда да тоқтаған жоқ. Аттың жалын құшып алып, тек қана құлап қалмасты ойлап шаба берді. Жиреншеге жеткізбеген күйінде Көлқайнарға жетіп, шешесінің үйіне кеп түсті. Ұлжан тыста тұр екен. Баласы үйге отақай бергенде өңіне көзін салып тіксініп қалды. Абайдың түсі құп-қу қатты өзгерген. Тіпті Абай сияқты емес. Ұлжан, көзі бұлдырап тұр ма? Деп кірпігін жиі қағып қайта-қайта қарады. Абай бірақ тіпті жатыр енді. Баласы атын байлап қасына келгенде жаңа байқады. Көзі де қып-қызыл боп ісіп кетіпті. Өй, Абайжан, қарағым, не болды? Біреу тиген бе? Деп ішінен, әкесі ұрды ма? Деп те ойлап қап еді. Далада өзге кісі жоқ екен. Абай үндемей шешесін құшақтай алды да бауырына кіріп, өзінің ып-ыстық басын анасының төсіне басып жабысып тұрып қалды. Жетімдіктен құтқарардай анасы бар екен. Жылау артынан ықылық атқандай денесі дірілдеп солқ-солқ етті. Бірақ бұл кезде Абайдың көзінде жас жоқты. Бәрін жылап тауысқан. Енді жыламасқа, көз жасын ешкімге көрсетпеске бекініп, іштен қатты түйініп алған. Жөніңді айтшы, қарағым, не болды? Әкең ұрды ма? Жоқ, ешкім де ұрған жоқ. Кейін айтам. Апа, төсек сап берші, жатқызшы. Деп Абай шешесін құшақтап қысқан бойда үйге қарай аяңдады. Сабырлы Ұлжан осыдан әрі еш нәрсе сұрап тақымдаған жоқ. Үйде әжесін де өзгені де үркіткен жоқ. Абай жайын бір жанға білдірмеді. Үлкен ақ үйді оң жағына әкеліп, әжесінің жер төсегін жайлап берді де шешіндіріп жатқызып, өзінің мол пұшпақ ішегімен жауып қымтап қойды. Әжесі, немене қарағым, ұшындың ба әлде? Деп бірдеңе білгісі келіп еді Ұлжан. Ұшынған ғой, тимейік, жатып ұйықтап тұрсын. Деп малшы қатын қатшаны шақырып ап, түңлікті жауып есікті түріп қойшы, Абайға күн түспесін. Деп ақырын ғана айтты. Әжесі іргеге қарап жатқан Абайдың сыртына қадалып отырып, қабағын түйіп, тамсанып қойды. Ернін үнсіз ғана қыбырлатып, сыйына бастады. Таңертең Абайды ертіп кеткен жиреншенің қайда екенін Ұлжан білмеп еді. Тыста бағанағыдай тағы да ит шулаған соң, тазысымен келген сол болар ма деп үйден шықты. Жиренше қонақ үйдің сыртына түсіп, атын байлап жатыр екен. Ұлжан үлкен үйдің жанында тұрып, жиреншені өз қасына шақырып алды да жөн сұрады. Жиренше таңертеңгі қоян қуғаннан бастап Жексен ауылында көргенін де, Жолшыбай не болғанда тегіс айтып болып, Абай қайда өзі? Деп еді. Ұлжан Абайдың жатып қалғанын айтып, жиреншеге біраз наразы салқын жүзбен қарады. Шырағым, сен бала емессің, естиярсың. Өзің барсаң бір сәрі, ондай жаман сұмдық жерге Абайды несіне апардың? Деп жаман сұмдық дегенді шынмен баса айтып, бала емес пе, шошынар деп ойласаң нетті? Деді. Жиренше сөз таба алмай ұялып, қысылып қалды. Ұят болды, өзімде өкіндім, бірақ Құдай ақына өлі күн көреміз деп ойлаған жоғым. Жарықтығым, ендігі Абайды бұндай жерге бастай көрме. Тіпті басың жас, үлкеннің ондай бәлесінен өзің де аулақ жүр. Өзімен кетсін, көріп біліп нетесің? Деді. Талай үлкеннің ішінде сөзін осындай байсалдығып айтқан, сондай өтімді салмақтығып айтқан кісіні жиренше бұрын көрмегендей болды. Ұлжанның жай, салқын айтқан сөзі бұған ұрысқаннан да, ұрғаннан да жеңіл тиген жоқ. Қысылғаннан біраз жер шұқып тұрып, қонақ үйге қарай қайта-қайта бұрылды. Ұлжан да өз үйіне беттеді. Жиренше еш нәрсеге айналып бөгелместен атына мініп, тазысын жетектеп алып кетіп қалды. Бұл түс ауып бара жатқан кез еді. Абай кешкі қозының жамырауынан оянды. Бүгін қойды кеш сауып болған ба немене, ымырт жабылып қалыпты. Дүние у-шу, ызың-ызың. Бірақ соны көмескі, бұлдыр бір түс араластай болжайды. Басы мең-зең, еті лапылдап, күйіп тұрған сияқты. Аузы құрғап, ерні қатты кезіріп қапты. Құр тамсанады. Қасында шешесі мен әжесі отыр. Ұлжан мұның маңдайына алақанын қойып төмен қарап отыр екен. Апа, әже, немене мен ауруым болса? Деп көзі жасаурап шешелеріне қарай аунап түсті. Иә, етің ыстық,
Ауырған жерің бар ма? Деп Ұлжан сұрады. Абайдың аунап түскенде екі шекесі қатты шаншып, қысып ауырғандай болатын. Соны айтты. Ұлжан енесіне бағана абай ұйықтап жатқанда бір жайды айтқан. Екеуі де шошынған ғой, содан шынған ғой деп байлағанды. Зере жиреншеге де үлкендерге де қатты ұрсып жерге түкірген. Абай шешелерінің күндізгі жайды білгенін байқады да, әкем, әкем деп әкесін еске алып, күрсініп кеудесін сипап, шешелеріне құпия қып шаққандай боп, не деген қатал, не деген қатты еді, деді. Әкесі турасындағы іште жүретін көмескі, жұмбақ ауыр сезімдерін өмірінде сыртқа шығарып, ең алғаш адам баласына айтқан осы. Әжесі шала есітті. Ұлжан үн қатпай абайға жауапты айтпады. Бірақ енесі бұған қадалып, тізесінен түртіп, не дегенін айт дегендей ишарат еткен соң, ернін Зеренің құлағына тақап, әкесін айтады, қатал екен, неге аямады дейді, деді.